Анашым, менің шашым ақ түсті. Сен тірі болсаң түспес еді. Мен ылғи жүруші едім, өзіңдегі күшке сеніп. Сені қара жерге берерімде көп жыладым егіліп. Кетті маған қара жерде қатаң болып көрініп. Жанымды езді өкініштің толқыны, самайыма аппақ қырау түсіпті ана сол түні. Сен қасымда жүргенде жас едім күн көрікті. Сен қара жер құшағына кіргенде балалығым бірге өліпті. Анашым, 2 жыл бұрын шықтым детдомнан. Менің ешқашан төрт құбылам тең болмады. Содан бері әр қуысты келем паналап, еске салат қадіріңді басқалардың аналары. Міне жаңа жыл тағы жалғыз қарсы алдым. Анашым, сен бардағы қуаныштан аңсадым. Тума-туыс әкеліп тастадым мені осында. Сен кеткенсің өмірде тосыннан. Болашақ болыңғыр білмем не боларым. Бәлкім аяққа тұрамын, бәлкім құлармын. Тұрақты жұмыс жоқ, айналам парақор, ал мен нашақор. Қайдан болсын, расында бұл жалғанды, тамырсыз қалдым. Кесеге барған жұмыс мен емес танысын алды. Шаршадым де алмаймын, бірақ мен төзім жоғалттым. Анашым, сен іздем деп мен өзімде жоғалдым. Бәлкім бұл өмір адасты ақылынан, тіпті ауасы тар, содан ба алқынға. Бұл жолы аяқ қол емес тоңды жүрек. Нан табу керек, екі қолға бір күрек. Тұратын үйім жоқ, дымға күйім жоқ, жаңа киім жоқ, бір сөзбе тиын жоқ. Бақыт деген не? Жай ғана сөз деймін, бәрі бір Құдайдан, үмітті үзбеймін. Ашық аспанды көзім көрмеді қара бұлтта, асығы бір жаққа емес деп жүрегім алабұртта. Анашым, өзіңді сағынып тағы да көзілдім. Ештеме ойланбай, мәңгіге оянбай кетсем деймін. Анашым, өзіңді сағынып тағы